Assalomu alaykum ko'pchilik. Navruz qutlu bo'lsin. Salom berib turgan Serikjon Bilashulo Amerika Qurama Shtatlarining astanasi Washington shaharining qaq o'rtasidan Amerika Kongressining, ya'ni Kapitolning oldidan barchalaringizga salom berib turamiz. Hozirgi efirimizda so'ylaytin so'zimiz Қазақтың әнші азаматтарына. Кеше Тоқаевтың марапаттау жиналысында Қазақтың бір топ әнші азаматтары сөйлепті, ән айтыпты, Тоқаевпен біргеміз деп ұрандатып, қиқулатып, мәз-майрам болыпты. Ішінде бір топ жастар да бар екен. Білмеймін, ішінде осы өзім жақсы көретін Қазақша ән айтқан үшін тіпті орысша білмейді деп естіп, орысша білмеген үшін тіпті жақсы көріп жүретін. Қазақша ән айтқан үшін бір жақсы көрсем, орысша мүлде білмейді екен деген естіп, екі мәрте жақсы көріп жүрген Қайрат Нұртас деген інім бар сияқты. Мүмкін Қайрат менің балам қатарлы жігіт шығар, мүмкін ініміз қатарлы жігіт шығар. Енді осы азаматтарға алдыңғы буын ағасы ретінде көпті көрген Азамат ретінде бір ағалық өтінішім. Тіпті кейбір жас әншілерге, студенттерге әкелері қатарлы, әкелерімен замандас бір азамат ретінде өтінішім. Айналайын, жастар, сіздерге бір кішкене ғана бір тарихи сауат бере кетейін. Екінші дүниежүзілік соғыс дейтін соғыс болды. 1939 жылы басталды. Фашистік Германияның Польшаға фашистік, империялық, шапқыншылық соғысымен басталды. Ол соғыс Совет одағына 41-ші жылы келді. Оны сол Советтің идеологиясы бойынша Ұлы Отан соғысы дейді. Ол ешқандай да ұлы емес, бар болғаны орыстың боданында жатқан қазақты мәжбүрлі түрде өзінің қалауынан тұс, өзін жаулап алған бір басқыншының тепкісіменен қорқынышымен, үреймен мәжбүрлеп тұрып, екінші бір басқыншыға айдап салды. Анығында қазақ халқы үшін неміс кім, орыс кім айырмасы жоқ болды. Орыстар құрған Совет одағы, немесе одан бұрынғы орыстың патшалығы қазақтың отаны емес. Олар бізді жаулап алды. Олар бізді жаулап алған басқыншы оккупанттар болды. Ол ешқашанда Ұлы Отан соғысы деп аталмайды. Біздің отанымыз қазақ елі. Біздің отанымыз қазақ хандығы кезінде құрылған осы қазақ мемлекеті. Алтай мен Атыраудың арасы біздің отанымыз мәңгілік қазақ елі. Ол Назарбаев айтқан мәңгілік ел емес, ол біздің осы Жошы ханнан басталған арысы ерте де ешкі жүні бөртеді дейтін замандардан қалған осы ұланғайыр дала. Осы кіндік Азия. Арғысын айтсақ, анау ерте, тым ерте замандағы ғұндар, массагеттер, түріктер, көк түріктер, шығыс түріктер, батыс түріктер, берісін айтсақ, Қыпшақ империясы, одан да бергісін айтсақ, Үйсін патшалығы, ең соңы болып Алтын Орда болған заман, ең соңы болып Кенесары болып, қазақтың орысқа қарсы ұлт азаттық күресі болып аяқтаған осы заманды, біз осы ата бабаларымыздың тұяғының ізі қалған осы жерде және осы жерде жасаған барлық жерлерді және осы жерде жасаған тұтас қазақты және осы территорияны біз отан дейміз. Біздің отанымыз осы. Біз орыстың боданында болып, орыстың басқыншылығында болған ол отанды орыстың боданында кездегі Совет одағын біз ешқашан отан деп танымаймыз. Ал менің бұл жақты айтайын дегенім. Сол кезде біздің қаншама бейуаз қазағымыз қырылды. Олардың екі әскердің қолына бір қару беріп, алдыңғы шепке айдап салды орыстар. Артқа қашса, алдынан танкі келе жатқанда да жан сақтау үшін артына қашса, артынан орыстың солдаттары атып отырды. Алдыңғы бір қазақ өлгенде ғана оның қолында қаруды алып, екінші қазақ атып отырды. Оның бәрі сол соғысқа қатынасқан, сол біздің туыс туғандарымыздың өзі айтып беріп отырған шынайы әңгіме. Қазақтарды сөйтіп қынадай қырды. Ол шындық, ол тап-таза шындық.
Al, menin aytayın degen әңгімем. Sol, ikinci dünyajında, ikinci dünyajlık soğusta, bükül jer şarına ülken apat tekelgen Hitler degen adam boldı. Ağılşınca Hitler deydi. Sol Hitler degen adam boldı. Sol Hitler'den kezinde de, sol Hitler'den ənin əndep, sənin sən degen önerbazlar boldı. Солардың барлығы ертең тұтас ұлттың халықтың қарғысына қалды. Мәңгіге бастарын көтере алмады. Тіпті сол заманда Хитлерге арнап шығарма арнаған өнер адамдары болды. Күн үшін күлік жегендер болды. Сол заманда Хитлердің не бәрі 39-дан 45-ке дейін арасында не бәрі 6 жыл дәуірдейтінін болжай алмаған уақыттық 6 жыл өмір үшін өзінің тұтас өмірін шерменде қылған және тұтас бір тарихын ұрпағына дейін қарабет боп қалатын сондай бір қаралы тарихты қалдырған өнер адамдарылар болды. Өнер адамдар болды. Я, Хитлер мен біздің не қатысымыз дерсіздер? Сол Хитлердің бүгінгі дүниеде аузынан түсе қалғандай болған. Сол фашист Хитлер менен жаңағы бірдей болған. Сол Хитлер мен 10 жылдық өзара Соғыспау келісім шартын жасап, Польшаны бөліп аламыз деген екінші бір жауыз Сталин болды. Кезінде біздің ата-бабаларымызды, туыс-туғандарымызды, осы қазіргі көзі тірі адамдардың көбінің аталарын, арғы аталарын, бабаларын сол Сталин соғыс қайдады. Сонда Сталин үшін, нан үшін деп, сонда ауылды жерде әжелеріміз Сталин үшін, нан үшін деді. Сол Сталин 31-33 жылы қазақтың 4,5 миллионын қырып тастады. Сол Хитлердің де Сталиннің де жауыз болды. Сол Хитлер мен Сталиннің аузынан түскен екінші бір жауыз Путлер болды, яғни Путин болды. Сол Путин, сол Путлер, ол кім? Ол осы күні кеше 2022 жылдың қаңтарында қазақты қынадай қырған жауыз. Я, Сталин сендер үшін тым алыс шығар. Хитлер тым алыс шығар, бірақ ол бар болғаны Сол 41-45, 31-33 арасы. Я, былай қарасаң 80 жылдың айналасы. Бірақ аталарыңыздан сұраңыздаршы. Сталин олардың өміріне тіке қатысты болды. Осы сіздің әкелеріңіз, әкелеріңіздің әкелері, әжелеріңіз, әжелеріңіздің әжелері, нағаш әжелеріңіз, нағаш аталарыңыздың тіке өміріне сол Сталин қатысты болды. Дәл сол Сталиннің сұмдығын қайталап жатқан Путин деген жауыз Бізге осы екі ағайдың алдында, міне дәл қазір, міне 2022 жылдың Наурыз мерекесі болып отырса дәл қазір, сол Путлер қаңтарда мынау Қанішер Тоқаевтың шақыртуымен қазақтың бейбіт жастарына оқ атты. Ескертусіз оқ ат деген Қанішер Тоқаев болды. Сол Тоқаевтың шақыртуымен қазақ даласына әскерін басып кірген, қазақты орыстың бодандығына қайтадан еңгізген Азат қазақты қайтадан бодан колонияға айналдырған сол Путин, сол Тоқаев. Ал сол Тоқаевтың жиналысында сол аталмыш марапаттауда бұлғаңдап асқақтатып ән салған сіздерге айтам бауырларым, қарындастарым, қыздарым, ұлдарым. Ертең сіздер, ертең сендер сол Гитлердің заманда Гитлерге арнап ән айтқан өнерпаздар құсап мәңгілік тарихта қарабет болып қаласыңдар. Бұл намыс. Сіздер осы күйі Назарбаев кезінде Назарбаевқа да ән айттық, жақсы өмір сүрдік, мемлекеттік концерттерге қатыстық, телеарналардан түспедік, ырғын ақша таптық, тойдан ақша таптық, халық бізді сыйлайды. Біз халықтың алдында мәңгі жұлдыз болып жүре береміз деп ойламаңыздар. Ол мүмкін емес. Я, Назарбаевтың кезінде Назарбаев елбасы жасасын деп ән айтып жұлдыз болғанбыз. Енді Тоқаевтың кезінде Тоқаев жасасын, біз президентпен біргеміз деп шыңғырып, айғайлап сөйтіп өмір сүре береміз деп ойламаңыздар. Я, Назарбаев режимінің жалғасы Тоқаев режимі. Бірақ ертең дүние өзгереді. Қалай өзгереді? Сіздер саясатқа көңіл бөлмейтін шығарсыздар, бірақ біз көңіл бөлеміз. Сіздер ойламайтын шығарсыздар дүние өзгереді деп, бірақ біз сенеміз. Біз кәдіксіз, шүбәсіз сенеміз. Ертең дүние өзгереді. Қалай өзгереді?
Putin ölöt, немесе туткундалат. Путинди өлтүрөт не Европа менен Америка, не Ресей элитасы. Не туткундайтын да Европа менен Америка, не Ресей элитасынын өзү. Себеби Путинди экинчи дүйнөлүк согуштан кийин эч кандай бир саясий тулганы war criminal, ягъни согуш кылмышкери деп мына мен турган бийлик ээлери атаган жок. Нау дүйнөгө акпалын жүргүзүп отурган 3 гасырдын ар жак бер жагында дүйнөгө акпалын жүргүзүп отурган үлкөн мемлекет. Унатсаң да, унатпасаң да, орустун пропагандасына сенип, жек көрсөң де, жек көрмөсөң де, Coca-Cola'сын ичип, Pepsi Cola'сын ичип, осунун KFC'сын жеп, McDonald's'сын жеп, осулардын Hollywood'сун фильмин көрүп, осулардын музыкасына эликтеп, осылардың YouTube'ын көріп, осылардың Google'ine материал іздеп, осылардың Facebook'ы мен Twitter'інде, осылардың Instagram'ында ойнап отырсыңдар. Бұл Америка деген ел. Осы елдің басшысы Байден деген кісіні сіздер білмейтін шығарсыздар. Байден десем, ол бір әншіма, Майкл Джексеннен кейін шыққан жаңадан бір поп жұлдызыма демеңіз. Ол Мәлкіл деген кәрі шал. Бірақ осы мемлекеттің, осы державаның, осы үлкен алпауыт елдің, осы экономикасы, финансы дүниенің алдыңғы қатарында бүкіл дүние жүзінің экономикасын ұстап отырған, бүкіл дүниедегі мойындалған, жек көрсең де, жек көрмесең де, бәрі мойындайтын доллар дейтін ақшаны басып шығарып отырған осы елді басқаратын ақсақал сол Байден. Сол Байден. Анау сіздер үлкен империя, орыстар ешқашан жеңілмейді, орыстың қаруы керемет, орыс жеңеді деп сеніп отырған сол Ресейдің басшысы Путинді war criminal, яғни соғыс қылмыскері деп атады. Ол екінші дүниежүзілік соғыстан кейін ешқандай бір мемлекетте, ешқандай бір басшыны ешқашан өйтіп атаған жоқ. Демек аталды, демек іске асырылады. Ал күн батпас империя болған Англияның саяси тұлғалары екінші дүниежүзілік соғыстан неміс фашистерін дарға асқан Нюрнберг сотын Путинге арнап қайтадан құру керек деді. Екі Англияның бұрынғы премьер-министрі, бірнеше адвокат, бірнеше саяси тұлға бұған петицияны да бастап кетті. Қазіргі дейін бұған қол қойған адам миллионнан асты. Бұл да адамзат тарихында екінші дүниежүзілік соғыстан кейін болмаған құбылыс. Иә, Нюрнберг соты деп Google-ге жазыңыздаршы. Нюрнберг соты. Екінші дүниежүзілік соғыста бәленбай 100 миллион адамды қынадай қырған неміс фашистерін, жапон фашистерін, Италия фашистерін дарға асқан үлкен сот Нюрнберг соты деп аталады. Бүкіл адамзатқа үлкен апат алып келген фашистік соғыстың соғыс қылмыскерлерін жазалаған сотты Нюрнберг соты дейді. Google-ге жаз біздесеңіздер шығады. Ал сол соғыстың қылмыскерлерін соттау 70-ші жылдың соңына тіпті 80 жылға дейін жалғасты. Соғыс қылмыскерлерін қашқан Латын Америкасынан іздеп отырып Израильдің барлау қызметі ең соңғысын тұтқындап алып келіп, ең соңғысын Латын Америкадан барымталап алып келіп, Израильде ашық сот ашты. Ал сол заманда, сол Гитлер бастаған соғыста, сол Гитлерге ән айтып, Гитлерге музыка арнап, ән арнап, соның алдында асқақтатып ән айтып, бұлғаңдап билегендердің барлығы тарих бетінде мәңгілік қара бет боп қалды. Сол Гитлерден бір кемі жоқ Путлердің қуыршағы Тоқаевтың әнінен деп сәнін сән деген сіздер ертең сұрақсыз қаламыз деп ойламаңыздар. Ертең Қазақстан демократиялы ел болады. Қазақстанда үлкен демократия келеді. Осындай демократиялы ел орнаған кезде, Қазақстанда әділ сайлау болған кезде, бұрынғы кезде екі қолы қанға малынған қазақтың бейбіт жастарына, бейбіт шерушілерге, бейбіт ереуілшілерге оқ атқан және ескертусіз оқ ат деген Тоқаевты сол Путлерді дарға асатын Нюрнберг сотында Тоқаевты да алдыртып отырып дарға асудың мүмкіндігі өте жоғары. Себебі Тоқаев тұтас қазақ халқының тарихында бұрын соңды болмаған қанішер қылмыскер. Өзінің халқына өзі оқ атқан қылмыскер, оның төбесінде былайша айтқанда көшетілімен айтсақ, кришасы болып Путлер тұр.
Al Putler'den özünün jağday anınday. Ekinci dünyözlük soğuk sayaktağından beri dəl Putler siyaqtı eşkim bükül halkaralı qaumdastıktıñ jazgıruına uşırağan jok. Putler'den uzasa bir ayılık ömürü kaldı. 2022'nin sәуіріне Putler aman esen jete ma, jetpey ma, onu bir kuday biledi. Putler ölgen gün, nemese Putler tutkundalgan gün, nemese Putler Putin dargasılgan gün, Tokayev'tin da tustalatın tutkundalatın günü. Al Tokayev'tin tutas komandası kılmıskeri bolıp tutkundalgan kezde, Kazakstan'da bükül Tokayev'ti kuday görsetip, soğan jağımpazdangandar, bükül minister, deputatlar, bükül oblıs äkimderi, audan äkimderi, bükül polisiya, prokuratura, судьялар бәрі тұтқындалады, бәрі сотталады. Ал сол кезде әншілер біз іштен кемеспіз, бізге кім ақша төлесе әнші бола береміз деп қалмаңыздар. Сол әкімдер, судьялар, прокурорлар, кембінің бастықтары, соттар, ұлттық қауіпсіздіктің қызметкерлері, бүкіл министр, депутаттарды соттап болғаннан кейін кезек сіздерге келеді. 19 миллион қазақ ұмытып қалса да мен ұмытпаймын. Мен ұмытпаймын. 19 миллион қазақ сіздерді кешірсе де мен кешірмеймін. Мен сатқындар моласын Алматы мен Астанада құрып, ұлтқа қарсы жұмыс істеген, ұлттың басына ең ауыр күн туғанда ұлтымызға қарсы жұмыс жасағандарды ұлт сатқыны деп жазалап, оларды тарих бетіне тасқа ойып тұрып жазып, бүкіл қазақ ғасырдан ғасырға, тарихтан тарихқа оларға лағнет қарғыс айтып өгу керек, бүкіл оқулыққа енгізу керек. Алматы мен Астанада, бүкіл облыс орталықтарында, бүкіл тарихи ескі қалаларда ұлт сатқындары моласы және мұражайын ашу керек деген адаммын. Осы идеяны ортаға қойған адаммын. Қазақ 3 ғасыр бойына өзінің ұлтын сатқан сатқындарды жазаламай, әділ бағасын бермей келді. Өз қолымыз, өз аузымызға жеткен жоқ. Біз осындай бейшара қалдай халықпыз. Біз дүниеге өзімізді жаулап алған отаршылдардың көзімен қарадық. Отаршылдардың жақсы дегенін жақсы деп сеніп келдік, сендіріліп келдік. Бізді жаулаған жаулаушылар кімді жаман десе, соны жаман көріп келдік. Құдай берген жекеменшік басымызбен ойланбай, Құдай берген жекеменшік көзімізбен дүниеге қарамай, бізді жаулап алған жаулаушылардың басымен ойланып, бізді жаулап алған жаулаушылардың көзімен дүниеге қарадық. Дінімізде, тілімізде, ділімізде әбден уланды. Біз осындай бейшара халық болдық. Шарасыз болдық. Енді бізде шынайы демократия орнайды. Ал сол демократия орнаған күні ешкім сұрақсыз қалмайды. Қазіргі тайраңдап сахнада жүрген әнші, күйші, бишіден тартып, қазіргі мынау саяси сахнада ұлтқа қарсы жұмыс істеп және ұлтқа қарсы үріп жүргеннің біреуі қалмай жазаланады. Сол кезде сіздер сол қара тізімдікке ілініп кетіп, мәңгілік қара бет болып қалмаңыздар. Сахнада 10 жыл, 15 жыл Назарбаевты мақтап, соңғы 3 жылда Тоқаевты мақтап, ішкендеріңіз алдарыңызда, ішпегендеріңіз арттарыңызда бақытты баяшат өмір сүрген болсаңыздар, енді соңғы өмірлеріңіз 20 жыл, 30 жыл бойына ең ауыр жазадағы түрмелердің ішінде темір тордың ар жағында аңыр суымен өтпесін. Айналайын бауырларым, айналайын қарындастарым, айналайын менің ұлым қатарлы, қызым қатарлы, жастар, мынау диктатор Қанішер Тоқаевтың командасында болып, соны ақтап, жақтап ән айтып, соларды дәріптегендеріңізді доғарыңыздар. Себебі, ойлайсыз, мен қылмыс жасаған жоқпын, мен халыққа қарсы оқ атқан жоқпын, мен ертең ақтаймын өзімді деп. Осы сол Тоқаевтың маймылы болғандықтарыңыздың өзі қылмыс. Тоқаевтың сахнасына шыққандарыңыздың өзі қылмыс. Тоқаев таратқан анау төсбелгілерді алып, медальдарды алып, кеуделеріңізге таққаныңыздың өзі қылмыс. Үнсіз қалғаныңызда қылмыс. Ең шешуші сәтте, қазағымыздың тағдыры қылдың үстінде тұрған сәтте, әлі 10 мың қазақ қаңтарда қырғыннан әлі түрмеде жатқан сәтте, бүкіл қазақ халқы сол бейбіт
митинг өткізген үшін, бейбіт демонстрация жасаған үшін, бейбіт шеру үшін, сол демократияны, еркіндікті, прогресті аңсаған үшін, супер президенттік жүйеге қарсы тұрған үшін, әділ парламенттік жүйені орнатсақ деген үшін, жақсы өмірді аңсаған үшін қанға боялған кезде Путиннің, оның қуыршағы Тоқаевтың, Назарбаев режимінің қан жоса қырғынына ұшыраған кезде сіздер сол режимнің әнін айтып сәнін сән дегендіктеріңіз үшін сол қанішелерімен бірдей жазаға тартылып кетесіздер. Мүмкін олар 30 жылға соттылар, ең жеңілі. Ал сіздер 20 жылға кетесіздер. Мүмкін олар 50 жылға соттылар, а сіздер 30 жылға кетесіздер. Иә, көп адам ойлайды, әнші би төре емес, облыс әкімі емес, судья емес, прокурор емес деп. Мәселе сіздердің арттарыңызда миллиондаған тыңдармандарыңыз, жас буын бар. Сіздер халықтың алдында тұрып, солардың идеологиясына миын әсер еттіңіздер. Халқымызды үздіксіз құлдануға, халқымызды үздіксіз сол жемқорлардың, парақорлардың, коррупционерлердің, сол қазақтың қанына екі қолы малынғандардың, солардың құлы болуға үгіттеушісіздер. Солардың қатарында қара көбейтушісіздер. Солардың өмірін ұзартушыларсыздар. Ендеше сіздер жазаға лайықсыздар. Мен ескертем сіздерге. Естеріңізді жиыңыздар. Халық жаққа өтіңіздер. Ал халық жаққа өтпейсіздер, ертеңгі жазадан аман қалмайсыздар. Құрметпен Серікжан Біләшұлы. Серікжан Біләшұлы деген бұл атау қазақтың кем дегенде біразына танымал. Біз Қазақстанда міндетті түрде еш күдіксіз, еш шүбәсіз демократия орнатамыз. Біз орнатамыз. Біз Қазақстанда супер президенттік жүйені аяқтатамыз. Біз аяқтатамыз. Біз Қазақстанда әділ сайлау болатын парламенттік республика орнатамыз. Біз орнатамыз. Біз қазақ халқын шынайы тәуелсіздікке жеткіземіз. Біз жеткіземіз. Біз Қазақстанда әділ сайлау болатын, еркін, дамыған, демократиялы, прогрессивті қоғам орнатамыз. Біз істейміз. Біз Қазақстанда барлық нақақ сотталғандарды Назарбаев режимінен бастап, тіпті арысы Совет одағы кезінен бастап нақақ сотталғандарды ақтаймыз. Біз оларға мемлекеттік төлем төлейміз. Оларға батыр атағын береміз. Біз барлық қылмыс жасаса да, бірақ сол жасаған қылмысынан артық жазаға тартылғандарды да ақтап шығамыз. Тау ұрлаған үшін 10 жылға сотталған, сұраған парасын бере алмаған үшін 2 есе жазаланған барлық артық жазаланғандарға дейін ақтап шығарамыз. Біз соларды нақақ соттаған немесе артық соттаған барлық судьяны, прокуратураны, полицияны қайтадан солардың орнына түрмеге тығамыз. Осының бәрін біз іске асырамыз. Ендеше айналайын. Әнші, биші, жастар, мен сіздерге ескертемін. Ақиқат жаққа, халық жаққа өтіңіздер. Ертең халықтың алдында масқара боп, ауыр жаза келгенде, ұлт сатқындарының өмірін ұзартушылардың сапында болып, өмірлеріңнің соңына дейін темір тордың ар жағында мұрындарыңнан жас, көздеріңнен қан ағып, көздеріңнен жас, мұрындарыңнан маңқаларың ағып, еңіреп жылағандарыңмен ешкім құтқармайды. Ол тарихта болды. Гитлердің әнін әндеген, сәнін сәндеген өнер адамдарының барлығы тарихта жазаланды, және олардың бәрі тарихта мәңгілік қара бет болып қалды. Олардың өміріне де нүкте қойылды, өнеріне де нүкте қойылды. Шырылдауық шегіртке болып, бір жазғана ғұмыр сүремін деп қысқа ойламаңдар. Өмір әлі ұзын, жастарсыңдар. Ертең сендер сол қартайып 70-ке 80-ге келіп те халықтың алдында беделді боп ән айтып шырқап жастарымызды, замандастарыңды, арттағы іні қарындастарыңды ұлтшылдыққа, таза еркіндікке баулимын десеңдер, шынайы халықтың, қазақтың азаматы болып қаламын десеңдер, ақиқатқа қайтыңдар, қателіктеріңді дұрыстаңдар. Ал қателіктеріңді дұрыстауға тырыспасаңдар, онда мәңгілік өкініште қаласыңдар. Құрметпен Серікжан Біләшұлы, дәл қазір мен осы лекциямды сөйлеп отырғанда
2022 жылдын наурызынын 21-и Вашингтон вакыты менен саат кешке 9:23. Сиздерде 22 наурыз таңгы саат 7:23. Жаңа жылдарыңыз кутту болсун.